Бүгін біз қосудың терімділік қасиеті жайлы білетін боламыз. Мектеп спорт залында 25 топ, 20 белшеңбер, 15 секіртпе бар. Спорт залда барлығы неше спорт жабдықтары бар? Барлығын табу үшін осы заттардың санын бір-біріне қосу керек. Бірінші тәсіл. 25 қосу 20 қосу 15. 25-ке 20-ны қоссақ, 45 болады. 45-ке 15-ті қоссақ, тең 60. Екінші тәсіл. 20-ға 15-ті қоссақ, 35 болады. 25 қосу 35 тең 60. Үшінші тәсіл. 25-ке 15-ті қосса, 40 болады. 40 қосу 20 тең 60. Осы теңдіктер бір-біріне ұқсай ма? Иә, бұл теңдіктердің қосылғыштары мен нәтижелері бірдей. Бұл теңдіктердің қандай айырмашылығы бар? Дұрыс, амалдардың орындалу реті әртүрлі. Қосылғыштары әртүрлі болып құрылған. Қосудың қай тәсілі ыңғайлы? Дұрыс, үшінші тәсіл. Сандарды тез әрі ыңғайлы қосу үшін қосудың тиімді тәсілі қолданылады. Бұл қосудың терімділік қасиеті деп аталады. Сандарды әріптермен алмастырайық. 25 бұл А. 20 бұл Б. 15 бұл С. Нәтижелері бірдей болғандықтан, қосылғыштардың арасына тең белгісін қоюға болады.